Бұл медитация сізге барлық потенциалды мүмкіндіктер орналасқан кванттық өріспен байланысуға көмектеседі. Кванттық өрісте сіз өміріңізге қалаған жаңа мүмкіндікті немесе жағдайды тарта аласыз. Сіз бұл өріске жаңа сана күймен кіруіңіз керек. Ниетіңіз анық болып, жүрегіңізде көтеріңкі сезімдер болуы қажет. Сол кезде ғана сіз жаңа әрі қажетті электромагниттік өрісті тудыра аласыз. Бұл кеңістікке тек сана ретінде, таза энергия ретінде, рухани деңгейде ене аласыз. Сол үшін материалдық дүниенің барлығын артта қалдыру керек. Өзіңіз қалаған болашақ мүмкіндікті табу үшін бірнеше медитация жасауға тура келуі мүмкін. Бірақ ең бастысы үнемі жалғастыру. Сіз табандылық танытқан сайын, сол мүмкіндік өзі сізді тауып алатын болады. Енді бір сәт денеңіз бен санаңызды тыныштандыруға уақыт бөліңіз. Ыңғайлы орналасып, көзіңізді жұмыңыз. Мұрныңызбен ақырын терең тыныс алыңыз. Бойыңызды жағымды энергиямен, ризашылық сезімімен толтырыңыз. Тынысты ұстап тұрыңыз. Енді асықпай, тынысты ақырындап шығарыңыз. Бойыңыздағы барлық негативті энергияны бірге сыртқа шығарыңыз. Тағы да мұрныңызбен терең тыныс алыңыз. Ұстап тұрыңыз. Енді тынысты баяу шығарыңыз. Қайталайық. Терең тыныс алыңыз. Ұстап тұрыңыз. Тынысты шығарыңыз. Және толықтай өзіңізді босатыңыз. Ендеше бастайық. Өз назарыңызды жай менен табандарыңызға бұрыңыз. Табандарыңызды толықтай сезінуге тырысыңыз. Енді назарыңызды табандарыңыздың айналасындағы кеңістікке бағыттаңыз. Сол кеңістіктің алып жатқан көлемін сезініңіз. Енді назарыңызды жоғарыға, аяқтарыңызға аударыңыз. Өз назарыңызды жай менен табандарыңызға бұрыңыз. Табандарыңызды толықтай сезінуге тырысыңыз. Енді назарыңызды табандарыңыздың айналасындағы кеңістікке бағыттаңыз. Сол кеңістіктің алып жатқан көлемін сезініңіз. Енді назарыңызды жоғарыға, аяқтарыңызға аударыңыз. Аяқтарыңызды түгелдей сезініңіз.
босаңсытыңыз. Енді назарыңызды аяқтарыңыздың айналасындағы кеңістікке бағыттаңыз. Сол кеңістіктің алып жатқан көлемін сезініңіз. Енді назарыңызды жоғарыға қарай ішіңізге бұрыңыз. Ішіңіздің барлық аймағын толықтай сезінуге тырысыңыз. Енді назарыңызды ішіңіздің айналасындағы кеңістікке бағыттаңыз. Сол кеңістіктің көлемдігін сезініңіз. Ал қазір назарыңызды кеудеңізге жіберіңіз. Кеудеңізді толықтай сезініңіз. Енді назарыңызды кеудеңізді қоршап тұрған кеңістікке бағыттаңыз. Сол кеңістікті сезініңіз. Енді назарыңызды жоғарыға қарай тамағыңызға бұрыңыз. Тамағыңыздың көлемін толықтай сезінуге тырысыңыз. Назарыңызды тамағыңыздың айналасындағы кеңістікке жіберіңіз. Сол кеңістіктің алып жатқан көлемін сезініңіз. Ал қазір ары қарай жоғарыға қозғалып, көңіліңізді басыңызға аударыңыз. Басыңыздың аймағын толықтай сезініңіз. Енді назарыңызды басыңызды қоршап тұрған кеңістікке бағыттаңыз. Сол кеңістікті сезініңіз. Ал енді назарыңызды түгел денеңізге бағыттаңыз. Денеңізді басынан аяғына дейін толықтай сезініңіз. Енді назарыңызды денеңіздің айналасындағы кеңістікке бағыттаңыз. Сол кеңістіктің алып жатқан көлемін сезініңіз.
Енді көзіңіздің артында орналасқан шексіз кеңістікке назар аударыңыз. Ол шексіз үлкен кеңістікті сезініңіз. Енді басыңыздың төбесіндегі шексіз кеңістікке назар аударыңыз. Сол шексіз ғажап кеңістікті сезініңіз. Бөлменің төбесі, аспан, бұлттар, ғарыш, жұлдыздар, ғалам, ары қарай шексіз жалғаса беретін кеңістікті елестетіңіз. Қазір тамағыңыздың артқы жағы мен басыңыздың артқы бөлігі арасындағы шексіз кеңістікке назар аударыңыз. Ол кеңістікке жай ғана куә болыңыз. Енді басыңыздың айналасындағы кеңістікке назар аударыңыз. Сол кеңістіктің көлемдігін сезініңіз. Енді тамағыңыздың ортасындағы кеңістікке, әрі тамағыңыздың сыртындағы кеңістікке назар аударыңыз. Кеудеңіздің ортасындағы кеңістікке назар аударыңыз. Кеудеңіздің айналасындағы кеңістікті де сезініңіз. Кіндігіңіздің артында орналасқан кеңістікке назар аударыңыз. Сол кеңістіктің ауқымдығын сезініңіз. Енді жамбастарыңыздың айналасындағы кеңістікке назар аударыңыз. Шексіз кеңістікте орын алып тұрған сіз отырған бөлменің кең кеңістігіне назар аударыңыз.
Бұл бөлменің сыртын жан-жағынан қоршап тұрған ауқымды кеңістікке назар аударыңыз. Оның шексіздігін сезініңіз. Енді сіз ешкім емессіз. Сіз ешбір адам емессіз. Бұл жерде қазір жер де жоқ, уақыт та жоқ. Таза санаға айналыңыз. Барлық мүмкіндіктерге толы осы шексіз қара кеңістікте таза сана болыңыз. Назарыңызды осы жерде ұстап тұрыңыз. Енді мына нәрсеге көз жеткізіп алыңыз. Өзіңізді бұрынғы әдеттеріңізге, ескі болмысыңызға қайта оралтатын ешбір ой, ешбір әрекет, ешбір үйреншікті әдет сізден жасырын қалып қоймауы керек. Сол үшін күнделікті денеңіз бен басыңызда санасыз түрде жүріп жатқан ойлар мен көңіл күйлерге санамыздың көңілін мұқият аударайық. Сондай кездерде жағымсыз сезімдерді сезінгенде қалай ойлайтын едіңіз? Өзіңізге не айтатын едіңіз? Ендігәрі рас деп қабылдағыңыз келмейтін, бірақ сол кездерде айтқанын шындық деп қабылдаған ішіңіздегі қай дауысқа құлақ асатын болдыңыз? Сол ойларды жай ғана бақылаңыз. Өзіңізді сол кездегі сөздер мен әрекеттерді басқарған санаңыздың ескі бағдарламасынан ажырата бастаңыз. Ендігәрі осындай бейсаналы күйлеріңіз сіздің назарыңыздан ешқашан тыс қалмайтындай болу үшін, олардың бірде-біреуін қараусыздан өткізбеу үшін, ескі болмысыңыздың әдеттеріне мұқият мән беруді үйреніп алыңыз. Ішкі күйіңізді сырттай бақылауды үйрену дегеніміз, ол сіз енді сол бағдарлама емессіз дегенді түсіну. Бақылау сіздің мақсатыңыз. Енді мен бұрынғыдай болғым келмейді. Бұрынғыдай ойлағым келмейді. Бұрынғыдай әрекет еткім келмейді. Бұрынғыдай сезінгім келмейді деп өз-өзіңізге уәде беріңіз. Өз ескі болмысыңызды барлық қырынан танып, оны жай ғана берік ниетпен бақылаңыз. Қазір бұрынғы болмысыңызда болмауға таңдау жасаңыз. Және сол шешіміңіздің қуаты жүрегіңізде есте қаларлық тәжірибеге айналсын. Енді өзгеріс ойынын ойнайық. Ол үшін сіз өміріңіздегі 3 түрлі жағдайды елестетуіңіз керек болады. Сол мезеттерде сіз ескі күйіңізге қайта оралғыңыз келетіндей сезінуіңіз мүмкін. Міне, сондай сәтте өзіңізді байқап, өзгертемін деп
дауыстап айтыңыз. Мынадай бірінші жағдайды елестетіңіз. Таңертең суға түсіп жатырсыз. Күніңізге дайындалып жатқан сәтіңіз. Кенеттен бойыңызда таныс бір ескі таныс сезім қайта пайда болып бастайды. Сол сәтте сіз оны байқап қаласыз да дереу өзгертемін деп айтасыз. Иә, дәл солай, сіз оны өзгертесіз. Өйткені сол ескі жағымсыз сезіммен өмір сүру, ол өзіңізді жақсы көруге жатпайды. Сол жағымсыз күймен қайта-қайта өмір сүріп, денеңізге сол бір ескі сигналдарды жіберу, сол бір гендерді қайта-қайта қосудың енді еш мағынасы мен пайдасы жоқ. Егер жүйке жасушалары бірін-бірі бұрынғыдай іске қоспайтын болса, олар бір-бірімен байланысын да үзеді. Себебі сіз енді басқаша таңдауларды жасайтын боласыз. Себебі ендігәрі барлық бақылау сіздің қолыңызда болатын болады. Енді келесі жағдайды елестетіңіз. Күндізгі уақыт сіз көлікте кетіп бара жатсыз. Кенеттен сол бұрынғы таныс сезім бойыңызды қайта билей бастайды. Одан кейін оның артынан бұрынғы таныс ойлар келе бастайды. Сол сәтте сіз не істейсіз? Өзгертемін деп айтасыз. Иә, дәл солай. Сіз оны бірден өзгертесіз. Өйткені бақытты әрі сау өмір сүру бұрынғы болмысқа қайтып оралудан әлде қайда маңызды. Негізі сол ескі сезімдермен өмір сүру ешқашан өзіңізге деген шынайы махаббат әрекеті болмаған. Сіз әр кезде ішкі күйіңізді өзгерткен сайын, бұрын бірге іске қосылатын жүйке жасушаларыңыз енді бірге байланыспайтын болады. Сіз енді сол бір ескі гендерді бұрынғыдай белсенді етпейтін боласыз. Сіз өзіңізді қайта жаңадан құрастырып жатырсыз. Енді тағы бір рет өзгеріс ойынын ойнайық. Өзіңізді кешкі уақытта елестетіңіз. Ұйқыға кетуге дайындалып жатқаныңызды көз алдыңызға келтіріңіз. Көрпеңізді ашып, төсекке жатайын деп жатқан кезде, тағы да таныс, баяғы бір сезім қайта бой көтере бастайды. Сізді бұрынғы болмысыңыздай әрекет етуге азғырып тұрғандай. Сол сәтті байқап қалдыңыз ба? Сол кезде не істейсіз? Өзгертемін деп айтасыз. Өйткені бұрын бірге іске қосылып жүрген жүйке жасушалары ендігәрі бірге байланыспайтын болады. Сол ескі нейрондық байланыстарды қайта қосу сіздің өзіңізді жақсы көру жолына жатпайды. Ендігәрі барлық процесті сіз бақылайтын боласыз. Енді өзіңіз қалаған потенциалды мүмкін келешекті көз алдыңызға келтіретін уақыт келді. Сіздің ол келешек потенциалыңыз дәл қазір осы кванттық өрісте бар. Осы сіздің дәл қазіргі келешекке деген шынайы ниетіңіз сіздің ішкі электрлік қуатыңызға айналсын. Сол энергияны сезініңіз. Сол болашақтың қуатын сезініңіз. Сол келешекпен қазір үндес болыңыз. Онымен
бір толқында болыңыз. Ал қазір жаңа болмыс күйіне өтетін уақыт келді. Қазіргі осы жайлы күйіңізде отырған сәтте денеңіздің осы жаңа электромагниттік толқынын кванттық өріске таратылуына рұқсатыңызды беріңіз. Сіз енді жаңа күйдесіз. Сол болашағыңыздың қандай екенін есіңізге сақтап алыңыз. Ол болашақта қалай өмір сүріп жатқаныңызды ойша қайталаңыз. Сол болашақты толықтай бақылап, дәл қазір сол болашақта бірге өмір сүріңіз. Енді сол болашақтағы сезімдеріңіз бен күйіңізді қазіргі сәттегі денеңізге алып келіңіз. Денеңізге эмоционалды түрде қалай сезіну керек екенін үйретіңіз. Сол келешектегі сезімдерді толықтай сезініңіз. Енді осы көтеріңкі сезімдеріңіздің магниттік қуатқа айналуына рұқсат беріңіз. Осы жерде түгел санаңызбен, денеңізбен толықтай болыңыз. Енді дәл қазіргі болашаққа деген ниетіңіз бен жүрегіңіздегі көтеріңкі сезімдерді алыңыз да, сол жаңа келешегіңізді жоғары санаға тапсырыңыз. Оны шексіз мүмкіндіктердің өрісіне сеніммен табыстаңыз. Енді денеңізді жаңа санамен толықтырыңыз. Өміріңізге береке тілеңіз. Барлық өткен және келешек сынақтарыңыз, жаңыңыз, өткеніңіз және болашағыңыз үшін алғыс білдіріңіз. Ішіңізден терең ризашылық сезімін тудырыңыз. Келешектің осы шақта көрініс табуын күтпей тұрып ақ, бұл жаңа өміріңіз үшін шынайы ризашылығыңызды білдіріңіз. Енді санаңызды жаймен осы бөлмеге қайта келіңіз. Және дайын болғанда көздеріңізді ашыңыз. Ендігәрі өміріңізді дәл сол потенциалды келешек қазіргі шақта жүзеге асқандай етіп сүріңіз. Бұл медитациядан кейін сіз өзіңізді басқаша сезінетін болсаңыз, онда кванттық өріске сигналыңыз өтіп, процесс кетті дегенді білдіреді. Қалаған келешегіңізді өміріңізге тарту үшін бұл медитацияны күнделікті ұйқыдан тұрғанда не ұйқыға кетер алдында тыңдап, миыңыз бен денеңізге жаңа бағдарламаны бекітіп енгізуге бел буыңыз. Нәтиженің кілті ол тұрақтылық. Амандықта кездескенше, сізде бәрі жақсы болады.